Армысыздар, құрметті көрермен қауым, бұл еркін ой бағдарламасы. Бағдарламаны жүргізетін мен, Ықылас Ожайлы. Бүгінгі біздің бағдарламамыз ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамына арналмақ. Енді студия қонағымен таныстырып өтейін. Филология ғылымдарының докторы, профессоры, Евразия ұлттық университетінің оқытушысы Серік Негімов ағамыз. Аға, қош келіпсіз. Рахмат. Жалпы енді ұлттық мемлекет тағанын тіктеу үшін, тағанын тарту үшін, тамыр тарту үшін ол ұлттық құндылықтарға арқа сүйейді ғой. Басқаша оның енді еш дамысы жоқ, ол белгілі нәрсе. Биылғы Тоқаевтың да мақаласы осы ұлттық құндылықтарға үңілу, осы Наурызға ерекше сипат беріп, оның аталуы, ұлттың ұйығуы, есін жинауы деген секілді, қазақтың қайырғы, байырғы божусан болмысына үңілу деген секілді ұғымдар. Жалпы енді отарлықты білесіз, отарлықтың өз сол өзінің ұлттық түсінігінен ажырату тамырын үзу ғой. 1920 жылдан бастап біз Наурыздың толығымен тоқтағанын білеміз. Сіз көңілін көрген адамсыз, ескі сөз тартқан адамсыз. Бұрын қалай еді Наурыздың тойлануы? Сіздердің тұстарыңызда. Әңгіменің ақысасын осыдан бастасақ. Мынау мен енді 1960 жылдарда бастауыш сыныпта оқимын ғой еді. 60 жыл, 1961 жылдар өзі ауылда қариялардың бар кезі. Олар енді білгірлер ғой, тәжірибелер. Ескі сөзді білетін, дәстүрді білетін, одан кейін шежірені білетін. Сол кезде сол мынау солтүстікте 14-ші Наурыз күні сол шек асатын. Енді шекенің қасында басқа жамбас деген сияқты омыртқа бәрі болады ғой. Шек асып, қарияларға шеке беріп, сосын 14-ті күні, Наурыз күні таңертең егер қойдың құмалағы қарға батып кететін болса, демек сол көктем ертең шығады деген сөз болады. Сосын жаңағы үйді-үйге жүріп, жақсы киімдерін киіп, тілек тілеп дегендей, жақсы сөздер айтып, сөйтіп, жағымыз соны көрдік. Енді кейін, мынау жариялық заманында 1989 жылы Қазақстанда бірінші рет Наурыз тойланды. Алматы қандай керемет, Алматының зиялылары. Сол кезде анау біздің республикалық телевидение дейміз, теледидар дейміз. Бүкіл зиялылар жиналып, үлкен оқымыстылар, атақты әншілер жиналып, соның осы Наурыз сол кеш сағат осы эфир арқылы 9-дарда эфирге беріп, түнгі сағат 3-ке дейін ба, 3:30-ға дейін жаңағы болып, біз сонда кәдімгі мен өз басым этнограф жағда бабалықпен бірге шықтым. Ақсақалмен. Бірге келдік, жаяу, Алматы білесің, Алматы жаңағы. Жайнап тұрған кез, көктем дегендей. Сол жағда бабалықып та біраз әңгімелер айтып, бұл енді бұл Наурыз дегеніміз табиғат мейрамы. Ол кеңес дәуірі ғой. Бірақ жариялық ол кезде осы бәрі де елді көптеген, мына жоғарыда орталық комитеттің адамдары солардың қызметкерлері осының бәрін діни мейрам деп ойлады. Сөйтті, иә. Сонда ешқандай бұның діни мейрам емес. Бұл табиғат мейрамы. Бұның тарихына кетіп болады. Мысалы тарихы бұның мынау шығыста Омар Хайям, атақты Омар Хайямның Наурызнама деген трактаты болған. Сол трактатта осы шығыс елінде осы Наурыздың 5000 жылдық тарихын жазған, айтқан. Оның ол күні негізінде мына мұхиттағы балықтардың өзі аунап түседі екен, күнге қарайды екен. Осы Наурызда жауған жаңбырдың бір тамшысы мұхитқа тамған бір тамшысы сол мұхитта бір мақұлық бар екен. Яғни сәдәп деген. Иә, ол әгі сәдәп деген ол мәшһүр Жүсіптің шежірелері бар. Ол ауызды ашады екен. Сонда анау Наурыздың бір тамшы суы анау мақұлықтың қарына барған кезде сол анау ананың мақұлықтың махаббаты,
ның әсерінен анау дүр қауқар айналады екен. Сөйтеді екен, иә. Сонда енді мына салы Наурызда күн күркіресе. Наурызда күн күркіресе мынау жер шар дейік. Күн күркірегенде жағы жер бетіне бәленбай миллион тонна азот бөлінеді екен. Ол азот деген бүкіл өсімдіктердің қоры ғой. Біздің топыраққа да керек, өсімдіктерге де керек. Сонда жердің жаңаруы, жасаруы. Көктемде жер топырақ бар жаңарады, жасарады. Бүкіл жанды жансыз дүние тіріледі. Сонда бұл Наурыздың құдіреті. Сонда бұл мынау 21-ші Наурыздан 22-ші Наурызға қарағанда күнмен теңеледі. 12-12 сағат болады. Сонда ескі қазақтың сөзі бар, Наурызда Самарханның да көк тасы ериді. Анау Ұлықбектің обсерваториясы бар ғой. Анау Ұлықбектің обсерваториясы төбесінен анау жер цилиндр сияқты ғой, сонда жерге түскен кезде күннің несі тәуелесі сол жаңағы міне Наурыз келді, көктем келді деген сөз. Және де күннің сәулесі, мына күннің сәулесінде бір неше түрлі жіңішке бір керемет мүмкін молекулалар ма, протон, нейтрондар ма, сондай бір құбылыстар болған кезде міне көктемнің белгісі. Кәдімгі анау көктем келмей тұрғанда сәуле бір сұп-суық болып түсетін болса, анау жаңағы керемет жаңағы міне күннің міне біздің бабаларымыз астроном болған. Біздің бабаларымыз табиғаттанушы болған. Біздің бабаларымыз жаратылыстанушы болған. Сонда қазақ жұртында осы ұлы далада мысалы осы ұлыстың ұлы күні дейміз, тағы да мынадай бір тәмсіл аңыз бар ел аңызында. Мынау Нұх пайғамбардың кемесі қаз ұрттың басында тоқтайды ғой. Сонда топан су кейін шегінеді. Содан бүкіл адам баласы сол аспаннан, көк аспаннан қазақ қара қазан түседі де, сол қара қазаннан дәм татады. Дәл сол күнді ұлыстың ұлы күні дейді. Сонда есептеңіз, мынау археологиялық деректер бойынша топан су осыдан 12-13 мың жыл бұрын болған. Үлкен себебі мынау ай планетасы жерге еніп, жер шеңберіне еніп, сол жер өзінің қазығынан бір шамалы ғана қозғалып кеткен. Сол кезде топан су басталып кеткен. Сонда бұның тарихы, сонда қараңыз, біз ұлы даланың тарихын жарайды, анау Нұх пайғамбардың кемесі қазығұртта тоқтады. Бір 12 мың 800 жыл дейді. Мына қазақ даласы топан судың астынан шыққанда бірінші ұлытау көрінген әлемде. Бірінші суға шыққан ұлытау. Сонда біздің жаңағы осы ұлы күннің тарихын айтқан кезде қай мың жылдарға кететіні былай логикалық тұрғыдан шамалауға болады. Сонда енді ұлы даланың тарихына келетін ұлы дала. Біздің ұлы даланың тарихы. Өткен осыдан елбасының ұлы даланың жеті қыры. Сонда жаңағы біздің ұлы даладағы металлургияның дамуы осыдан 4-4,5 мың жыл бұрын. Оның бәрі академик Әлкей Хақанұлы Марғұланның зерттеуінен тұр. Қанша руда өндірілгені, қанша мыс алынғаны, ал енді жылқы мәдениетінің дамуы, елбасының анау жылқыны пайдалану, жылқыны өркендету, сонда ботай өркениеті. Бұл адамзат тарихындағы ұлы өркениет ботай. Оны мына солтүстік Қазақстан жерінде, сонда мынау Францияда, Парижде, адам музейінде осы ботай өркениет туралы керемет мәлімет тұр. Француз тілінде жазылған. Міне ұлы далада мысалы осындай өркениет дамыған. Ол жылқы мәдениетін дамыту, жылқыны пайдалану, жылқыны қолға үйрету, ол жылқы деген стратегиялық құрал. Оның тағы да ботайда шаһар салу, шаһар мәдениеті дамыған. Ол күні бүгінге дейін мынау архитектурада, сәулет өнерінде әлі жұмбақ. Міне қараңыз, сонда енді әрі қарай, сонда біздің киіз үйдің тарихы. Қазақтың киіз үйінің тарихының 5000 жыл тарихы бар. Қазақ эпостарының біреуі Оғыз қаған эпосы. Оның 5000 жыл тарихы бар. Енді мынау тарихшы академик
Orada Смағұл ұлының антрополог. Жаңағы екінші авторы жаңағы Айгүл Оразақ қызы. Сонда екеуінің кітабы, сонда ол айтады, сол мықты антрополог қой. Ойбай ол. Сонда айтады, қазақтың қаны 4000 жыл бойы өзгермей келген дейді. Сонда ұлыс, сонда ұлыстың ұлы күн деген, Наурыз тойы деген осы жаңағы осы жаңағы тарихи деген сонда арғы замандарда, арғы мың жылдарда. Содан бері міне енді қараңыз қызықты айтайын. Мысалы бұл мысалы шығыс елінде, мынау Персияда, Парс елі дейміз ғой. Иә, иә. Сонда мынау Наурыз келер алдында бір 25 күндей бұрын дәнді майлы дақылдар егеді. Сол 25 сол Наурыз күні соны жаңағы музыка менен бір Борбат деген атақты музыкант бар. 2000 музыкант болған. Сол әгі музыка менен сол нені өнімді жинайды. Өнімді жинап алады да дастарханға салады. Оның ішінде неше түрлі дәнді дақылдар ғой. Дастарханға салған кезде анау сол дәнді дақылдардың сабақтарына өсу, үлкендеу, көбею деген сөздер жазып қойды екен. Міне, бұл қасиетті ырым, қасиетті сөз құс сияқты. Ол жаңағы мынау Алла Тағала бәрін қабылдайды. Сонда бұл жоғарымен де байланысты ғой. Сонда міне, ал енді мынау өзімізде мысалы біздің әгі қазақ жұртында Наурыз көже. Бұл жеті түрлі тағам, түсінікті. Жеті түрлі тағам. Еті бар, тұзы бар, суы бар, жаңағы бәрі бар. Содан кейінгі оның сыртында қыстан қалған жаңағы соғымның мүшелері, шеке, бас, басқалар жаңағы. Сол өйтіп кетті. Енді Наурыз күні мынау бұл заманда қысты зымыстан деген. Алтай қыстан шығу оңай емес. Зымыстан. Сонда ауру жазыламын деп үмітті. Аққа қызылымыз, аққа аузымыз жетті деп үмітті. Енді саулығымыз күшейеді деп үмітті. Содан кейін бүкіл ел жиналып, жұрт жиналып, жаңадан Наурыз өткізеді. Айтыс. Көкпар, аударыспақ, би. Ана о заманның, ескі заманның билерінде мына қысты бейнелейді екен. Қалтырау қара кемпір бейнесінде. Сонан кейін жаңағы жұмбақтар айту, жаңылтпаштар айту. Енді оның мынау демографияға қатысты жағы бар. Ол сол күндері мынау әлі ота құрмаған ұлғыздар бар ғой. Соларды жаңағы солар жөнінде де бір керемет тәмсілдер айтқан. Сонда мынадай екен. Тоң мойын ұлды ақ жарқын етер келін табалық. Томырық қызды көңілді етер күйеу табалық деп. Бұл да керемет қой. Жаңағы жастардың басын қосу. Бұл дәстүр ғой кәйбі. Ол бәрін әгі ішіп жеу ғана емес. Бәрін ойластырған жаңағы. Бәрін ойластырған. Одан кейінгі жаңағы айтылатын сөздер. Қозыға толсын көгенің, тұлпар болсын көбенің, өрісті болсын жайлауың, ырысты болсын қыстауың, құтты болсын құрығың, сүтті болсын құдығың. Біз мал баққан еліміз ғой. Біз қазақ мал баққан еліміз, қазнауыз Қазыбек би ақын. Мал баққанда жай мал бағу емес. Ол малшы деген сөз, ол өз елінің ол сақшысы, қорғаны. Ол табиғатты қорғайды. Экологияны сақтайды. Жаңағы көрдіңіз ба? Бәрін ойласа, ол заманда мынау өзі ұлыстық ұлы күндегі бұл кешенді құбылыс. Дұрыс қой. Иә, кешенді құбылыс. Енді мынау енді Наурыз ұлыстық ұлы күні мерекеленді. Өкпелілер бірімен бірі табысады. Сонан кейін мынау көрісу. Құшақтасып көрісу.
Сонда жаңағы менің игілік жасаушы екі қолыма мал болсын дегенді. Төс соғыстырғанда кеудемдегі жүрегі мәңгі соғыстырсын дегені. Ха. Біздің қазақтың дәстүрінің бәрінде ишара да бар. Тұспал да бар. Пәлсапа да бар. Бәрі де бар жаңағы. Міне осы бәрін ойластырған. Енді ұлыстың ұлығын атап өтті дейік. Енді егіншілік. Бұл жаңағы егіншілікке дайындық. Ел керемет көңілмен, рухпен енді жаңағы егіншілікпен қазақ ұлы дала баяғыдан бері айналысқан. Ол анау егіншілік байналды. Сонда жаңағы енді ертең ырыздық несібе. Әгі ұлыс күні қазан толса, ол жыл ақ мол болар деген сөз. Ұлы кісіден бат алса, ол жігіттің жолы болар деген сөз. Ұлы соң болсын, ақ мол болсын деген. Еңбекшілдік, кәсіпшілдік, төрт түлік малды бағу. Оны бағу деген ол ғылыми, жатқан дүние ғой. Ғылыми кешенді құбылыс ол. Ол мал бағу өнер. Ол ол заманда мынау қалай бағу керек? Малды қалай жаю керек? Бұл жерде анау білесің ғой, анау Зейнолла Сәндіктің Басбай деген орманы бар. Басбай деген атақты Қытай еліндегі атақты Басбай. Ол 80 мың қой болған. Ол түйенің, жылқының, қойдың, ешкінің асыл тұқымдарын шығарған. Ол өзінің қойларын құлжа арқарларымен араластырып баққан. Ол үлкен өнер, ғылым. Олан кейін ол мал бағу деген мына топырақтың мәселесі, топырақ мәнісі. Оның бәрі өнер. Ол желге қарсы жаю малды. Ол ыққа қарай жаймайды. Өйткені ыққа қарай жайса тозаң, топырақ малды іште кіріп кетеді. Оның бәрі міне бұл қандай өнер. Сондықтан ұлыстық ұлы күнін тойлап жаңағыдай егіншілікке шығу. Мысалы ол арғы заманда егіншілік болған, тарихи әдебиеттерде, археологиялық зерттеулерде осы Қазақстан жерінде 10 мың жыл бұрын ба, 5 мың жыл бұрын ба егіншілік дамыған. Одан бергі біздің кешегі төлебилер дамытқан. Мысалы төлебилер анау Қазығұрттың баурайында егін еккен. Елді намен асыраған. Тіпті Абайдың кейбір кедей жігіттерді үйлендіріп, мал беріп, түйесі бар, биесі бар, сиыры бар, қой ешкісі бар. Содан кейін оларға жер алып, жер беріп, одан кейін оларға тұқымдық бидай беріп, одан кейін оларға соқа беріп, біздің бұрынғы ұлы бабаларымыз жаңағы бәрімен айналысқан. Енді осылай айтып келе жатқан кезде мынау біз ол заманда мысалы айтады ғой, мысалы мынау бұлақ көрсең көзін аш дейді. Бұлақты мысалы көктемде бұлақтың көзін ашады. Егер бұлақтың көзін ашпаса, бұлақ басқа жаққа кетіп қалады жердің астында. Енді қыс келердің алдында күздің күні ол бұлақтың көзін жабады. Қайтадан жабады. Өткен себебі ана бұлақтың көзі қоқыспен бәрі толып қалмасын деп. О заманда, қазақ заманында қазақтың даласы, орманы да, су өзені де, көлі де ол бәрі таза болған. Бәрі таза болған жаңағы. Оған кешегі мен айтайын, өзім 1960 жылдарда өзім көргенде ауылдың өзендегі суға сол өзеннің жағалай өскен ағаштарын тиіскізбейтін ақсақалдар. Аяқ бастырмайтын. Кейін әгі тың игіру басталып кетті, трактор көбейді, комбайн көбейді, кішкене машина басталды. Сол кезде оларды өзенге жолатпайтын. Суды кірлейсің деп. Ол әгі кеш таман су алдырмайтын еді ғой қазақ. Су перісіне шошиды деп. Сонда кешке таман түні бойы өзен көлің, айдын көлдер, шалқар көлдерің ол қан ешкім тиіспеу керек. Ол мысалы бүкіл даладағы бүкіл қош иістің бәрін бойына ұстады. Оған сақтаған бұрынғы қариялар білген. Су өзі табиғатында су естейді, қабылдайды, ақпарат алдайды. Су деген кие ғой. Кие.
Mine karar sonunda kadır mına dal kadır mısal kadır kışak dayında mına şahandan uşak dayında kadır sayası şahandan o medeni şahandan o ekonomik şahandan katlak bitki zamanda kadır bukul elim de tazaltmaya kal cir şarında tıpkı bizim aspanımızda belim bay milyar koksurukun jet kat koktu ha ya sonda yendi olsun bərin ay sonda qarağışçı biz Allah Allah deyik yaratıq şey deyik olsun bərincə adam balası yaratıb verdi qoy olsun bizim rızdığımız qoy köldə topraqda köldə qusda hayvanda ya muhitdə bər ay onda bizdin qaqımız yox qonu bildirib ha bildirib yatırmız sonda osunday mana ulusun ulu günün Navruzu toylaw ya bu olsun bərin жас жеткіншілердің бойына сіңіру оған біздің үлкендеріміз бас көз болу жаңағы биліктегілер бәріне бұл енді біздің үйтпесек енді 50 жылда мына ғаламның жағдайы қиын мұхиттарда бәленбай миллион миллиард тон миллион тонна пакеттер жүр әгі пластикалық пакеттер. Олар балықтар жұтып, жайылдар жұтып, өліп жатыр, қырылып жатыр. Сонда біз енді осы біз ұлыстың ұлы күнінің ұлағатын, соның тағылымын, соның қасиетін біліп, біз осы табиғатқа жаңағы жанашырлық танытпасақ болмайды. Енді мынау жаңа айттым ұлыс күні қазан толса деген сөз бар. Иә. Қазан. Қазаның толсын деп айтып жатады ғой. Иә. Ұлыс күні қазан толса, мына айтайық, мынау біздің қазақтың әрбір мақалы ма, әрбір ғибраты ма, бұл тәжірибелердің түйіні. Бұрынғы мың жылдық тәжірибелердің түйіні. Соның асыл құрышы. Мысалы, қазақ айтады, Қара қазанның тілеуі Алланың тілеуі. Қара қазан ыдыстың құдайы. Сөйтеді. Мысалы, қазан. Мынау тарихи деректерге сүйеніп айтатын болсақ, біздің мына сақ заманы, ғұн заманы, үйсіз заман дейміз ғой. Біздің заманымызға дейінгі 7-ші ғасырдан бастап біздің заманымызға дейінгі осы қазақ топырағында ұлы далада мыстан шойынан құйылған 20 шақты қазанның түрі бар екен. Сонда ол әрі қарай айтатын болсақ. Мынау гректің атақты тарихшысы Геродотта мына қазанның ішіне 600 құмған су сияды екен. 600 құмған су сияды екен. Қазанның шойының қалыңдығы 6 ер екен. Деп сүйіп айтады. Енді сол заманда бір атақты патша, әмірші осы сақтардың санын қанша екенін білу үшін сақтар, ғұндар, бізді бір кезде ғұндар деді, сақтар деді ғой. Сонда осы біздің бабаларымыз мекендеген территориядан бүкіл садақтарды жинап садақтағы жебе бар ғой жебе. Сол жебенің ұшындағы жезді жинап, сөйтіп сол жезді бәрін жинап келіп, қорытқан кезде бір алып қазан жасалған. Жаңағы Геродот айтып болған сол алып қазан. Енді сонда сол бір кездегі Геродоттың айтқан қазаны кешегі біздің Түркістан тұрған тай қазанымыз. Сонда мына қараңыз. Мынау қазақтың ана жарапазанында арбау жырларында дегенде жарапазан келеді таудан құлап жарық қазан дейді. Жарық қазан сәуле шашқан қазан. Сонда жаңа қандай керемет құдірет, содан біздегі бағана айттық қой, көктен түскен қазан дедік. Анау таудан құлап келе жатқан қазан. Ол қазан асу бар қазан ғой. Жаңа көрдіңіз ба? Мында қандай керемет нәрсе. Сонда қазақтың жаңағы асың толсын қазанға, малың сыймасын қажанға дейді.
Яумаса қазақтың 40 құлағы бар, ішіне 40 ту биенің еті сияды дейді. Иә. Осында өзі мысалы қазан оттан түспесін. Иә. Қазан ошағынан айырылма. Қазан аяғың бір. Қазан аяғың бір. Қазан аяғы. Сонда тұқытулық бірлік. Міне, мына ұлыстың күні қазан толса дегенде осы қазанның өзінде қаншама философия. Содан кейін мынандай тағы біздің этнографиямызға қатысты мысалы аяғы ауыр келіншек босанар алдында егер соның қожайыны бұрынғы дәстүрден хабар болатын болса дереу қазанға салады. Сонда қара қазан бұрынғы не ма? Қара қатын бұрын туа ма деген сөз болған. Сонда бұл да үлкен біздің мейтін бір ғажайып беймәлім сырлар бар. Сол екен. Көрдіңіз ғой. Тылсым сырлар екен. Сонда мына қараңыз, сонда анау міне біздің мәдениетіміздің кемел екендігі, тарихи тамырымыздың терең екендігі, бұрынғы өрегіл дәстүрлердің мол екендігі, міне бүгінгі 21-ші ғасырдың төрінде осын бәрін қайта жаңартсақ, соны ісімізде қолдансақ, осы қолдана білсек, бүкіл қазақ елінде, қазақ жұртында төрт түлік мал өсірсе, ырыздық несімен мол болса, біздің мына мемлекетіміз де көркейеді ғой. Сондықтан да мына жаңағы ұлыстың ұлы күнін өз дәрежесін атап өту, оның қасиетін түсіндіре білу сөзбен емес. Іспен. Біз іспен, еңбекпен жаңа. Біз сол анау кешегі әл-Фарабидің Қожа Ахмет Яссауидің, Жүсіп Баласағұныдың, Махмуд Қашқаридің, кешегі Абайдың, Шәкәрімнің ұлы идеяларын жаңағы іске асыра білсек, біздің мемлекетіміз тәуелсіздікті сақтау үшін, мына ұлы даланы сақтау үшін, мәдениетімізді сақтау үшін бұл осы ұлыстың ұлы күнінен тағылым алсақ, осының даналығын түсінсек, халықтың даналық қағидаттарын түсірсек, мысалы қараңыз, мынау Есік қорғанында табылды ғой, есік алтыны. Сонда мысалы айтады, сонда аға саған ошақ дейді. Иә, аға саған. Мына қараңыз. Алтай Аманжоловтікі ғой. Иә, аға саған ошақ. Иә, аға саған бұл ошақ жаңағы бөтен ел адамы дізеңді бүк, халықта азық түлік мол болғай. Иә дейді. Сонда анау ернеуіндегі есік жазуында жазылған жазу. Сонда ана біздің бабаларымыз, бұрынғы бабаларымыз, біздің келешектегі ұрпақтарымыз дәулетті де болсын, сәулетті де болсын, әулетті де болсын, бәрін ескеріп кеткен ғой. Ескеріп кеткен. Сондықтан анау осының ұлыстың ұлының менің білуімше ғибраты осы. Осы. Енді сіздің сөзіңізден жалпы наурыздың эко жүйе екендігі, адамзаттың кәдімгі гармониясы екендігін ұғып отырмыз. Ол бұзылатын болса, жалпы адамзаттың өзінің басына төнетін қауіп деген ұғымды шығарып отырсыз, қалай болғанда да. Және сөзіңіздің басында бір ұшығында мына сөзді ой өріп өткім келіп отыр. Бұл шындығына келгенде ешқандай діни мереке емес дедіңіз. Осы қазір өз білесіз ғой, мына қазақ топырағында бір деструктивті діни топтар пайда болды. Қағынан жерінген, кез келген салтқа байланысты шерек дейтін жаңағы бір біліп отырсыз ғой осындай топтардың. Солардың осы наурызға біршама қарсы болғанда жағдаяттар бар. Осының ішінде зарастризмнің элементтері бар екен, тәңірліктен келген дүниелер бар екен деп. Осының бір арасын ашылау керек секілді. Не айтасыз? Ол ақпарық нәрсе. Бұл халықтың мерекесі, халықтың ұлы дәстүрі, бұл табиғат мейрамы,
Bizim Alaş karakteri bir etken o. Alaş karakteri. Sen ana ojağı Ahmet Baytursunlu ma, Sakin Sipulin ben, Mırjaklı Dulatlı ma, Meşhur Jüsüp'te. Ya, Meşhur Jüsüp'e barlı. Bu tabiqat mı yeramı? Biz tabiqat ben tamırdas biz. Biz tabiqatı tındaymış. Ya. Ol arjağında olar tüsünü otur. Buna 18 bukalamın eski mi eken? Canlı tuşu eken. Anık dersi o. Sonundan ol, ol bizim olu dəstürümüz. Bu olu dəstürüge eşi vaxta şan juhumaydı. Yeah. Yeah, şan juhumaydı. Ve ejilik kalpdaşkan. Jağı, ejilik kalpdaşkan. Yedi bu jağı kengis dəvürü ana toqtattı. Kengisli ideologiyaga bu ulttın tili, dəstürü, mədiniyeti, ol kayratkerleri, oğan kajet boğanca kengis kızı imperiyaga. Sonunda bizim ona özü otarlaudun bastı meselesi ol dalan ciğerini tartıp alıp dəstürümde tıpılığı şoyu tilinde şuvarlau ulttın ulu kayratkerlerin jok kılu. Bu otarşılık sayısı. Neydi otarşılık kadır? Tövülsüzlük. Misal karanız. Mesela Botay örküyette 4000 yıl burun tarih var. Solsuz Kazakstan bizim atabalarımız yeri özün korukan yeri. Sonunda turgu yani. Bota örgün etti. Ola anav, əgə kankı sözlerge, kankı sözlerin kajet çok. Tur. Ejlige mekenimiz. İyi. Tıpta bizim elbasının təvessül dövrü kitabında olsun. Keşege Bolaşa Kıbahtı Ruhani Janğırı Uldalan Jeti Kırında olsun. Burunğu bizim babalarımız мына тырык мухит пен жер орта теңиз ортосунда мекендеп көшүп жүрдү. Жүрүп жүрдү. Мисалы Европада улу Аттила мемлекет курду. Бейбарыс Султан араб элдерин көркөйттү. Биз бабалар жаабар. Бабаларбыз. Бул жагы эгер биздин тилибизди копорсак, тилибизди жагы бүкүл жагы сонау bizim burunğu ulu da ulu Jibek yolu. Biz ündümen de Arap men de Pars men de Avropa men de Batıs men de baylanıp mesela ulu Jibek yolunun onun altında ulu Dala Jibek yolu bolğan. İyi. Yeah. Ol Qıtaydan ketet de Qıtay Qaraqorum Sibir arqılı Avropaya ketet. Ha biz Qazaqstan ulu Jibek yolunun kindigindemiz. Ataqtı oturar. İyi. Yeah. Biz jağı mesela Şaqşaq Janiyek 1742 жылы бірінші дәрежелі тарқан атағын алды. Неге алды? Россия неге берді? Россияның саудагерлері үндіге қарай бару керек, үнді, Персия өту керек. Олардың үнді, парсының саудагерлері, Египет саудагерлері былай Россия арқылы Еуропа өту керек. Сол кезде Шақ-Шақ Жәнібек осы екі ортада мынау жаңағы үлкен бір Rektif şuluk cümüş sığan. Biz bərimi baylasımız qoy. Sondan da biz Ulu Jibek yolunun boyda bolğana kiyin bizdeki mədiyetler, ulu ideyalar, ulu inovasiyalar, ğalamat qolzbalar, ğalamat kitaplar ol biz bizim ulu dalağa tanıs boldu. Biz tuyuq tömür sürgün joqpız. Bizdin keşege кешегі біздің қазақ ұлы даладағы жырауларымыз, жыршыларымыз, әңгімешілеріміз, шежірешілеріміз, сал-серілеріміз, шайырларымыз, мысалы, барлығы да бұл әлемдік мәдениеттен толық хабардар. Бұл ұлы Жібек жолының арқасы. Біздің қазақ мәдениет деген ол бәрімен байланысты. Үнді мәдениеті, грек мәдениеті, Arap medeniyeti, Pars medeniyeti, Kıtay medeniyeti, Orus medeniyeti, Avrupa medeniyeti. Sonundan da bizim de yağı sol zamanda bana şıgıs elinde, şıgıs elinde, jalpı taş şıgıs elinde olsun yağı Omar Hayyam'ın yağı Nauruznama degen traktatı ol ortak şıgıs kaltırdı. Ağa mına енді бұл еркін ой болғандықтан бір еркінірек айтайық жалпы бізде
осы Наурыздың бір ассоциациясы дейміз ғой. Бір чапан, бір кигіз үй, бір осындай бір қондырмалы бір жұпыны түстіктер бар ғой бізде бір өзі. Наурыз десе бір екі күн бір чапан киіп шығатын деген секілді. Ал шындап келгенде оның тамырына келсек, жаңағы үлкен бір байтақ даңғайыр әңгіме ғой жаңағы сіздің айтқаныңыздай. Осы мен кейде ойлаймын. Мысалы, біздің 21-нен 22-ге қараған түнінде мысалы Kendimiz bizim patşanın gözü koluna kımızın alıp kutukta kapı oladı koy. Memleketin belgülü bir esep beru kündörünün barlığın olsun Navruz'un 22'sinde jıl basır etinde moyındağımızda kapı oladı. Soğan bayan sakeli kolu. Jalp olsun bizim olsun bir tüsnüktörden kaşıp jüretinimiz. Olsun bir kondurmalı tüsnüktörden bir aynalasından şağılma jüretinimiz. Neyliktin de böyleyiz. Yani olsun da düzey uşu neye gerek bizge? Bunu bırakayım. Biz mesela Bundan bizim kıyım yerimiz özü bulay koyuyordu mesela. Bugün elim olsa giyirdi. İyi, bizim bu kastım yani, koyuyordu. Bizim ulttuk kıyım yerimiz. Son ayda. Handay. Karan şıkım. Ana o Elhim Arlan'ın Kazak'tın kolunörü degen lüküün entilakip kitaplarında Kazak'tın şanakı burungu ulttuk kıyım yer kanday. Yer adam bolsun. Kız bala bolsun. Genişek bolsun. Şanakı. Енді мынау біздің осы 2017-те ол кезде жоғары сот Қайрат Мәми бастаған Қазақстандағы сот билігінен көн керемет кітап шығарды. Қазақстандағы сот билігіндегі ішіндегі біздің билеріміздің киімдері. Билердің балашағаларының киімдері бөлек. Сонда біз енді сол енді қараңыз енді Biz hazır mesela koyduğun jönün tau tau boyup tastaymız paydalanbaymız. Çatır. Ya. Burun bari paydalanıldı. Terilerin bari çatır. Mesela burun koydun jağ süyektör, maldın süyektörüne deyin mesela paydalanıldı. Keremet. Neşe türlü. Ne? Mesela maldın terisi, teriyev, neşe türlü tondar jağ. Ha biz hazır içmişliğe paydalanmaydı. Burun ulaştırmak koyup oylayım. Mesela abay özün Елінде қолөнершілерді жинаған ғой. Мына Ыбырай Алтынсаринде қолөнерді дамытқан. Қолөнер Ыбырай Алтынсарин. Ойбай. Абай да солай болған. Қолөнер мысалы. Кешегі 1960-жылдарға дейін қараңыздар, елде жер-жерде ұсталар болды. Неше түрлі жүзік сақиналар соғатын, білезіктер соғатын. Қадыш жоқ қой ондай. Сондықтан біз енді күндерімізде өзіміздің қазақтың ұлттық киімдерін кисе ол басқа киімдерін жағы оның жанында жібесілмейді. Қандай сәнді? Анау бұрынғы ұлттық киімдер көрсең, билердің киімдерін көрсең, билердің анау қандай салтанаттарын кисең, анау әгі алтын қалпақ, жез серпек, қандары киер көзіне деген Молдабайдың әні бар ғой. Иә, иә. Сонда анау билердің бөріктерінің өзі қандай керемет. Шекесінен киген жағы. Иә, иә. Сонда осыны Неге? Мысалы, қыз келіншектеріміз қамзол киіп, бұрынғы киімдер қандай әсерлі. Соны айтам. Қандай көркем. Керемет көркем ғой. Ойбай. Бізде бір сақыналық қана болып қалды ғой. Кинода киетін деп қана ойлайды. Ал енді осының бәрін мен де қайран қаламын. Соны айтам. Осыған бір жетекші ме, көсем бе, көшбасшы керек негізінде. Жетекші көшбасшы керек мысалы. Осы ма жаңа? Баяғы мысалы біздің менің жасымда мысалы сафтамет киіп жүрсем қалай керемет. Пашыркін. Мына Нұрсұлтан қаласының қысында Сарыарқа сарайазында бұрынғы қазақ бұрынғы әкелеріміз киген сафтамет киіп жүрсем. Шіркін деймін. Ой шіркін ай. Армандайсың. Армандайсың. Біз де армандаймыз. Сондықтан сонда егер де дәл осылай біз бір ұлттық дәстүрге көшетін болсақ бәрі өзімізде тұр ғой. Сол ғой. Бәрі біз сонда біздің Мынау жаңағы төрт түлік малымызды пайдаланамыз. Иә. Мына қара мен бір мысал айтайын осы. Мен айтайын бір қызық нәрсе. Мына бұрынғы біздің анау өзім көрген әжелеріміздің бір керемет мүмкін әлгі жоқшылық соғысты көрді, ашаршылық, аштық, Сталинді қуырғын сүргін, жаңағы соғыс, одан кейін әлгі тың игеру, мынадай ондай бәрі жоқ қой енді. Машина жоқ. Мұздатқыш жоқ, мынандай электричество жоқ. Сонда мысалы 20-шы ғасырдың 60-шы жылдарында өзім көрген нәрсе қыстайғы соғым. Соғым сүйектерін сақтайтын.
жаздың шілдесінде аппақ сүйек тұр ғой. Соны қара қазанға салады. Күн шыға берген кезде, күн ұясынан шығатын кезде. Сүйекті салады. Иә. Түн ортасына дейін сол қайнап жатады. Соның бетіндегі майын қалқып алады, сүйекті шыққан май. Сүйектің майы. Қалқып алып соған бауырсақ пісіретін. Өзіміз нан батырып жейтіміз. Сүйсек соның бәрі қазіргі мынау коронавирусқа пайдалы екен ғой. Қазақ қой етін жеді ғой. Қойдың жаңағы сүбесі, қойдың майы, қойдың құйрығы, оның барлығы мынау қазіргі мынау нәубет дейміз ғой. Нәубет. Соның менің бір білетін кісілер айтады, бұрын ескі қарилар айтады, соның бәрі пайдалы екен адамға. Біз қазір қой етін жемейміз ғой. Сүйттік. Иә. Пайдаланбаймыз. Қойдың құйрығын жемейсің, сүбесін жемейсің. Бұрынғылар мысалы қойды мүшені жаңағы мүжу дегеннің өзі. Мысалы бұрынғы үлкен әжелеріміз, аталарымыз сүйек мүжейтін. Сүйек мүжген кезде 30 кеде пайдалы екен. Ана жаңағы. Оның бәрі білген екен. Сонда қараңызшы, қазақ айтады, сол кездегі мүмкін сол мүмкін осындай болған. Мысалы айтады, бізге бердің бас, асудан әрі ас. Бізге бердің омыртқа, бәле жалаға жолықпа. Бізге бердің ет, мұратыңа жет. Бізге бердің сорпа, дәулетің болмасын орта. Бізге берген асыңыз, аман болсын басыңыз. Бізге берген жан басың, өсіп өнсін мал басың. Бізге берген жілігің, аман болсын ілігің. Деп осылай міне, сонда анау осы бұрынғы дәстүр ғой. Сонда анау сен анадай арыздық несібе, жаңағыдай үлкен ақсақалдар жаңағыдай керемет тілек дұға айтады. Бұл тәрбие ғой. Бұл тәрбие, тәрбиенің керемет тәрбие ғой. Сен қазақтың тілінің қасиетін, қазақтың тілінің киесін, соның сұлулығын түсінесің ғой. Міне тәрбие деген. Сол бала кездерде мысалы біздің бабаларымыз Алпамысты, Қобыландыны, Ер Тарғынды, Ер Едігені оқыды. Кешегі соғыста ерлігін сағындар бәрі ауыз әдебиетін жақсы білгендер. Бауыржан Момышұлы, Мәлік Ғабдуллиндер сол олар кішкентай кезінде біздің ауыз әдебиетімізді тәрбиеледі. Ел қорғаймыз, Қобыланды сияқты ел қорғаймыз. Жаңағы Алпамыс сияқты ел қорғаймыз деп жаңа. Көрдіңіз бе? Сонда мынау осы жаңа осы мына Наурызда жаңағы тек қана көже ішіп қана емес. Әрине. Жаңағы бүкіл кешенді құбылыс. Керемет нәрсе. Жан жақты оны толық тексеру, оны толық түсіну деген оңай шаруа емес. Біздің қазақтың дәстүрдің байлығы Абайда да бар ғой. Бір бұрынғы уақытта, жаздықтың уақытта Наурызнама болады екен деп Абайда айтқан. Көрдіңіз бе? Бұл елді, мысалы қазір мен айтайын, мен өзім куәгер болдым. Мынау Маңғыстау отпауын таудың басында, соны сұрайын деп отырған едім жаңа. Жаңағы көрісу. Иә. Мен анау отпан деген тау, Жалаңаш тау, қасиетті тау, отпан тау басында неше түрлі сарайлар, анау кесенелер, Қалдия жыраудың кесенесі, Адай атаның кесенесі тұр. Жаңағы оңдаған адам, кішкентай балапандар, үлкен-үлкен ақсақа жілдер, анау жаңағы ақсарайға кіріп барған кезде үлкен апайлар жаңағы сәлем салады, дір ете түседі. Сонда жаңағы ұран отын жағады, ұран отын. Қаратау қасиетті дейді. Ода да қара тауда жатады жаңағы. Ұран отын жағады. Бүкіл халық жиналады, ұран отын деген әсер етеді жаңағы. Сонда ол осы дәстүр міне. Маңғыстаудағы осы дәстүр бұл қазақтың ұлы даласында осы ұлыстың ұлы күні ол Қазығұртта, ол Шыңғыстауда, ол Бұғылы Тағылы тауында, Бектау атада, Көкшетауда, Еділ жайықта, Ұлытауда. Осылай болатын болса қандай керемет. Халықтың рухы көтеріліп, біз ел екенбіз ғой. Біз халық екенбіз ғой. Біз мемлекет екенбіз ғой.
Міне. Осы Отпан таудағы көрісуді көрісу емес, Наурыз ғой, осыны көрісу ғой. Қазақ ұлы далаға жайылса. Өзіміз соны куәгер болдық. Сол ана батыста сақталған дүниенің неге шығыста бір ізділігінде бір айырмашылық бар аға? Неліктен болғаны? Бұрын бір текті болып па еді? Жоқ әлде неліктен сол мысалы мен білмейді екенмін мысалы. Жоқ, бізде ондай болған жоқ. Сол бұрын ол қалай сонда? Негізінде бәрі бір қол нәрсе. Бұл бөліктен бейтін нәрсе. Өйткені бұл бір кезде мысалы қараңыз, мәселен, Шудың бойынан қазақ малын жайып ел жайыққа дейін барған. Қарды. Енді мынау сонау солтүстіктен қысты күні қатты қыс болатын жылдары Шуға сырға апарған. Бұрын қазақта біздің тіліміздің сөзі жоқ қой. Бұрын бәрі бір нәрсе. Өз қазақтың сөзі бар. Мен қазақ айтқан. Еділ үйдің есігі. Еділ үйдің есігі. Жайық үйдің жапсары Түркістан үйдің төрі. Соны есепте. Еділ, Жайық, Түркістан, Алтай. Түріктің өсіп өнген жері Алтай ғой. Ата мекен, ата жұрты, иә? Сонда мен осы бір киіз үйдің іші сияқты. Бұл кеңес дәуірі әсер еткен болу керек. Әдейі бұтарлап сабыр. Кеңес дәуірі, өйткені біз қайта, мына қараңыз, біздің елбасының көрегінде неге міне, өзім, мысалы, осы жерге, мына Алматыдан Астана, осы Сарыарқаның төріне келді ғой. Біз одан сайын бірігіп кеттік қой. Тіліміз, дәстүріміз, қарым қатынасымыз бірігіп кетті ғой. Ана жаңа сөзіңді жазып отырмын ғой, Еділ үйдің есігі Жайық үйдің жапсар. Қандай керемет. Түркістан үйдің төрі. Сол бір киіз үйдің іші. Мына қазақтың киіз үйі ғой сол. Қазақтың киіз үйі. Сонда бір тұтас. Идея. Ұлы дала бір тұтас. Біз әлгі өзіміздің қыстауымыз бар. Өзіміздің жайлауымыз бар. Жаңағы қысқа таман қыстауға келеміз. Малымыз жайып. Малды жайудың өзі математика ғой. Әрине. Одан кейін жайлауға шығамыз. Жаңағы жерді тоздырмаймыз. Бәрінің өзінің реті бар, жүйесі бар, есебі бар. Бәрі біздің бабаларымыз есепті қойған. Қандай мәдениеттер. Сосын ұлыс құтты болсын. Әмин айтқаныңыз келсін. Ұлыс оң болсын. Ақ мол болсын. Ұлыс береке берсін. Бәле жала жергенсін. Қара болса бір жаңа сакралды да бір киелді бір мағынасы бар, жаңа төс түйістіру. Ол жүрегің мәңгі соқсын деген секілді. Осы жаңа жеті көжеге қосылатын түрлі дүниелер бар. Осының қандай бір философиялық пайда бар? Енді мысалы қараңыз, мысалы тары көжеге. Тары, бидай, тұз, су, тағы сонда бұның өзі кейде жетеу дейді, кейде тоғыз дейді. Бұл да жаңағы бір қасиет тағымы өсіп келеді ғой. Соны айтып отырмын. Адамның ағзасы үшін керек заттар ғой бәрі. Бәрі де бірімен бір байланысты ғой. Адамды өзі мысалы қараңыз, өзі мынау Менделеев кестесінде 114 элемент. Иә. Адамның денесінде сол бәрі бар ғой. Иә. Адам денесінде адам деп айтайын, адам денесінде мысалы қараңыз. Адамның денесінде тіпті уранға дейін бар. Анау көз деген отта жанып тұрады адамның көзі. Сонда ол мысалы адамның денесінде темір бар. Ол анық. Мысалы темір мысалы қараңыз адам денесінде мынау гемоглобин ғой. Мысалы қараңыз, адамның қанында бір 4 грамм бекен 3 грамм темір бар. Құранда темір деген сүре бар. Аят бар. Аят. Сонда хадит қой, әл хадит. Иә. Сонда мынау біз жаңағы бұл Алла адам баласын сырын жүрегіне. Сол сенің қаныңдағы жаңа кішкентай ғана бір 3-4 грамм темір арқылы алады. Алла сол арқылы мәлімет алады. Енді әулиелер, жаңағы Абайдың толық адам деген бар ғой, толық адам. Концепциясы. Бірінші толық адамға тән нәрсе не? Шындық, даналық, ізгілік. Сонда бірінші топқа пайғамбарлар, екінші топқа әулиелер, үшінші топқа хакимдер. Хакимдер. Төртінші топқа кәміл мұсылмандар дейді. Сонда кейбір мәшһүр әулие, Бекет ата әулие, Қожа Ахмет Яссауи әулиелер
жаңағы кейде бір Алланың аянын қабылдайды. Оның денесінде ана темір арқылы ми адамның миы мына электромагниттік толқындары менен байланысты. Айдайлар. Өзі айта берсең, мынау біз кіші бейіл болуымыз ғой. Яғни жаңағы ұлыстың ұлы күнінде үлкен болсын кіші бейіл болу керек. Кіші бейіл, қайырымды, мейірімді. Сонда мына жерде 23 градус иіліп тұрады екен. Жер 23 градусқа иіліп тұрады. Мысалы біз үлкен бір қасиетті адамға сәлем беретін болсақ, біз тіпті жаңағы шамалы ғана иілуіміз керек, өте емес. Кәдімгі жерге жығылмау керек, ондай жығылмау керек бізге. Кәдімгі мына жердің өзі 23 градусқа иіліп тұр. Егер жер иілмейтін болса, онда мынау мұхиттар тартылсын ғой. Бүкіл мұхиттар байланысады дағы, yeah. бір күнде шайып кетеді ғой. Екі рет топасу болуы мүмкін. Yeah. Ана құтасып кетті. Міне жерде иіліп тұр. Сонда адам баласы да кішіпейіл болу керек жаңағы. Оны бәрі естіп қойған. Бүкіл жаңағы осы бәрінде де бір кішіпейілдік. Осы сөзіңізді сұқта кетейінші. Қан мен қараның теңесетін күні деген қандай мағына? Қан мен қараның? Қан мен қараның ұлыстың ұлы күні қан мен қара теңеседі дейді. Ол жаңағы мен айттым ғой. Наурызда Самарқан көктас ерейді деген бар ғой. Иә. Сол Самарқанның көктас ерейді дегенде әрие күннің сәулесіне анау Ұлықбектің обсерваториясының анау несінен жерге табанына түсіргенде сол анау күн сәулесі түсуіне байланысты, градусқа байланысты. Енді сол күні әміршілер жүректері жібіп зынданнан босатады екен. Ана тұтқындарды. Тұтқындарды. Әміршілер. Сонда қан мен қара теңеледі деген сөз. Сонда енді қара, сонда енді табиғат жаңғырғанда, табиғат жасарғанда әміршілер неге жасармайды? Неге олар кешірім жасамайды, қайырым жасамайды? Оның жаңа қарашы, әгі моральдық тұрғыдан алғанда. Бұл бәрі бір керемет байланысты нәрселер жаңа. Көрдіңіз бе? Сонда темір жаңағы мысалы адам баласында мысалы 114 элемент болса, барлығы бар адам баласында. Алтын да, күміс те, темір де, мыс та, бәрі бүгін адам баласында бар. Өйткені біз топырақтан жаралдық. Анау Құранда жазылған ғой, адам топырақтан жаралған. Топырақта сол элементтердің бәрі бар. Ал енді сол элементтер болу үшін жаңағы анадай жеті түрлі тағам. Наурыз күнінде я жетеу, я тоғыз түрлі. Иә, иә. Иә. Анау мысалы жаңағы малдың басы қой, жаңағы, иә, шеке қойдың басы. Сонда ол мысалы қойдың басының анау көзде микроэлементтер, мида микроэлементтер бәрі бөлек-бөлек сан алуан. Мысалы оның қасиеті күшті ғой басты мысалы. Әйел анау жауырышы заманда қазақтың бір жігіті тұтқынға түсіп қалмақтың. Сонан кейін бұны қатырайық. Бұны аштан өлтіреді деп бір қойдың басын береді ғой. Сонда қойдың басын 40 күн жейді ғой. Сен егер зынданда жатып 24 сағат бір тәуліктің ішінде бір көз жесең қарын ашпайды ғой. Екінші көзі екінші күні. Одан маңдай құйқасы бар, миы бар. Сонда ол сонда әр мүше бастың өзі адам өзі бастың өзінде бір 600 анау жағда баба ұлын айтқаны бар. Бір басты көзінде 700-дей атау бар деп. Пай-пай. Жаңа этнограф ақсақалымыз ғой. Біліп отырмын, біліп отырмын. Сонда соның құлағы оның әр қайсысы бөлек-бөлек микромет. Сонда қазақ баласы соны білген ғой. Әгі мүше беру, бұрынғы ақсақалдар сыбаға беру, сыбаға апару. Жаңағы сонда осының бәрі де бір үлкен ғажайып білмейтін сырлар бар. Шіркін. Хикметтер ғой кәдімгідей, иә? Кәдімгі хикметтер. Біз негізі құрметті көрермен қауым, біз бүгін әңгімеміздің де аяғына жеткен секілдіміз. Бір тұшымды, танымды бір дүние болды. Біз шындап келгенде Наурыз осы ойдан шығаратын түйін.
ol әлемдік екі жүйе, егер қазіргі бір адамзаттың да ғалымдарында ең бір дабыл қағып көтеріп отырған мәселесі де осы күннің жылынуы мәселесі, әлемнің жер шарына төніп тұрған мәселелердің барлығы үлкен бір енді шығар тақырыптың біріне қазір айналып отыр ғой. Сондықтан қала берді қазақ емес адамзат тың қазір басына қауіп төніп тұрған жағдайат. Осындай бір тұшымды әңгіме айтқаныңызға көп-көп рахмет аға. Бір нәрсе қосып кетейінші. Сөйдіңіз. Иә. Мен ана қазан жөнінде айттым ғой. Иә. Бүгін Түркістан газетінде менің ұлыс күні қазан толсы деген кішкентай ғана мақалам шықты. Иә. Сонда мына қазан туралы айтайын. Иә. Қазанның құрылысы жөнінде. 20-дан астам нұсқа бар. Қазанды. Иә. Түрлі жасалды дедіңіз. Безендірілуінде көркемді сұлулықтың үлгілері жеткілікті. Мысалы, қазан қақпағының құрсауы текенің мүйізіне. Әшекейлері қанатты тау текелеріне. Кей қазанның тағандары арқарлар мен жылқылардың аяғын жылқылап тұрған басы бүркіт, тұрпаты арыстан кейпінде құсқа ұқсаған. Оның бұдырланған жалы мен үш жылдық сақиналы ұзын мүйізі толқындала айқындалған. Көздері ызалы. Кішкентай құлағы жымырылған, тісі ақсиған, араны ашылған жыртқыш жылқының сирағын шеңгелдеген. Құбыжықтың аузының айналасындағы қатпарлар мен қадалған көздері олжасын таппас қалтырғандай қалыпта көрсетілген. Сонда қараңызшы, тірі қазақтың қазаны, анау тіпті үш ошақтың үш пұт дейміз ғой, үш аяғы ғой, сонда анау арыстан аяғының тамырларына дейін көрініп тұр, от шашқан көздері. Сонда не деген біздің бабаларымыз, не деген суреткер, не деген шебер. Мен қазан ғой. Иә, қазан ғой. Қазанның өзі тірі. Құдай-ай. Иә. Оның қақпақтары. Осы керемет, осы ғажап анау, оның енді анауың енді адамға беретін сұлулық әсерлі керемет қой. Міне, ой, бұл айта берсе, бұл таусылмайтын әңгіме кім? Ой, ой, шіркін. Мынау бір жырдан үзінді ма, не нәрсе? Менікі не? Бүгін шықты Егемен Қазақстанға, әдеге, Түркістан газеті шыққан. Мына бір жарапазын жырында айтады. Ағұйың айға қарап орда болсын, жиылып ұлы қызың молда болсын. Дегенде жарапазан келеді таудан құлап жарыс қазан дейді. Жұмбақтар, соңға айтылатын жұмбақтар. Иә. Міне осындай жаңағы жұмбақтар да топ жатыр. Онда ше сөздің аяғын бір батамен аяқтасақ. Енді қазақтың ескі сөзі. Үйірлі қара тауың жығылмасын. Әмин. Тулап аққан мөлдір суларың сарқылмасын. Шабар болсаң ақ бозатың арамасын. Шапқанда қара болат қылыштан кетілмесін. Қақ жандырған шырағы сөнбесін. Бұл шіркін. Күннің көзіндегі, жердің жүзіндегі Мекке Мәдинадағы әулер жарылғасын. Меккеде Мұхаммед, Түркістанда Қожа Ахмет, Баба тұтты шаштаз, жылаған ата, Ыбрайым ата, құш ата қолдасын. Әумин. Мінгенің бірақ ұстағаны шырақ болсын. Әумин. Тасқа тауыр біткенше таршылық көрме, мұзға бидайын көше мұңшылық көрме. Көк шапан киген көк айналы көлдей бол. Толысып жатқан сарықыда елдей бол. Алла Акбар. Әмин, айтқаныңыз келсін. Құрметті көрермен қауым, бір ғажап тұшымды сұхбат болды ғой деп есептейміз. Келесі кездескенше тек есендік болсын.